Дельта штамы Европада күн өткен сайын кеңінен етек жайып барады. Қазір Ұлыбританияда вирус жұқтыру деректерінің 98% дәл осы дертпен байланысты. Он шақты күн бұрын бұл мемлекетте көрсеткіш 91% шамасында болатын. Германия мен Испанияда да үнді штамының ошақтары тіркеліп жатыр. Жуырда ғана коменданттық сағатта алып тастаған Италияда әр 5-ші науқас дельта дертіне шалдыққан. Португалия тіпті індеттің 4-ші толқыны басталып кетті деп қауіптеніп отыр. Бәрі дельтаның кесірі әрине. Қолда бар дерек бойынша қауіпті инфекцияға шалдыққан тұрғындардың 60%-нен үнді штамы табылған. Осыған байланысты билік өкілдері халыққа вакцина салуды күшейтті. Ол үшін тіпті Лиссабондағы университеттік стадион уақытша вакциналы орталығын айналды. Тұрғындарға тезірек екпе егу үшін әскерилер де тартылған. Қолға алынып жатқан шаралар аса маңызды. Уақыт өте тығыз. Сондықтан бізге әскерилердің көмегі қажет. Францияда да дельта төңірегіндегі ахуал біртіндеп күрделеніп келе жатқандай. Өткен аптада дельтаның шырмауына түскендер қатары 2-4% құраса, қазір бұл көрсеткіш 2,5 есе жоғары. Бұл туралы Франция үкіметінің ресми өкілі Габриэль Аттал хабарлады. Сондықтан билік өкілдері тұрғындарды вакцина қабылдауға шақырып жатыр. Cette liste rouge, la venue en France. Бүгінде Франция бойынша дельта штамын жұқтыру көрсеткіші 9-10% құрайды. Салыстырмалы түрде бұл ақш пен Германиядағы жағдаймен бірдей деуге болады. Германиядағы көрсеткіш расымен де Франциямен шамалас. Жергілікті ауруларды бақылау агенттігінің мәліметіне сәйкес дельта штамына шалдыққандардың қатары 15% төңірегінде болып тұр. Коронавирустың бұл түрі тым тез таралғына байланысты ел билігі бұған дейінгі шараларды насырға кету мүмкін деп қауіптенеді. Канцлер Ангела Меркельдің сөзінше тек Германия емес, бүкіл кәрі құрлық елдері жар жағасында тұр. Десе де қарқынды жүріп жатқан вакциналаудың арқасында вирус жұқтыру деректері азаятынына сенім білдірді. Бәрімізде коронавирус пандемиясы аяқталды деген үміт болғанымен індет әлі де жалғасып жатыр. Германия, жалпы Еуропа елдері жар жағасында тұр. Сондықтан мейлінше сақ болуымыз қажет. Еуродақ елдері індет өршіп тұрған аймақтардан келетін жиһан кездерге қатысты ортақ әрекет етуі тиіс. Дельтаның таралуы осылай жалғаса берсе, тамыздың соңына қарай бүкіл Еуродақ аумағындағы науқастардың 90% дельта дертімен ауырады деген қауіп бар. Санитарлық ведомстволар қазірден бастап осында ескерту жасап жатыр. Сондықтан халықты вакциналау жағын мейлінше үдете түсу керек дейді. Еуропадағы аурулардың алдын алу және бақылау орталығының басшысы Андреа Амон. Осы жазда дельта штамының кеңінен етек жаю қаупі өте жоғары. Әсіресе вакцина алмаған жастар арасында. Әнурек, менің бүгінгі айтарым осы, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет.